Папа, мама, танысып қойыңыздар, менің болашақ жарым Баян. Үйленсек па дейміз, әрине, сіздердің рұқсаттарыңыздан кейін. Саламатсыздар ма? Балам, мен сенің бетің айтайын. Егер мамаң рұқсат берсе, онда бақытты болыңдар. Ал, қызым, қалайсың? Менің балама күйеуге шығуға дайынсың ба? Я мен басқа ешкім табалмайым. Бәә, құдай, жаным, айттың ғой, менің балам любой қызды сындырады деп. Ай, негізі бар ғой, екеуіңнен әдемі сүйкімді балдар туады, көрде тұр. Я жетісі сегізі болады, екі жылдың ішінде. Мә, мынауың жеті сегізін бірақ туып, маткерайына болып, пособиясын алып, рахаттанып отырайын дейді ғой, е? Ай, қызым, сен қай жақтансың? Астанадан. Немесе Нью-Йорктан, білмеймін енді, өздерің шешіндер. Кейінірек хабарласыңдаршы, менің қазір қолым бос емес. Кешіріңіз, маңызды қоңырау шалып еді. Сәлеметсіз ба? Анау құлағыңдағы не? Сырға ма әлде саған құда түсіп қойған ба? Бұл блютуз. Наушник қой. Наушник па? Иә. Мама, Баян бизнес оумен. Мынауың бизнес оумен емес, бизнес мен қой. Тәте, телефон дауысы шыққан жоқ қой? Есіңіз дұрыс па, не істеп жатсыз? Сіз қазіргі заман ағымын түсінбейсіз. Қазір технология сіздің тырнағыңыздан да тез өсіп дамып жатыр. Бірақ сіз оны қайдан түсінесіз? Әлі күнге дейін индекспен хат жазып жүрген адам сияқтысыз ғой? Немене? Сен не сонда мені атысталайдым білмек деп отырсың ба? Окей, Google. Оқтау қатты ма, әлде сковородқа қатты ма? Оқтау қатты. Кешіріңіз, менің бір маңызды кездесуім бар еді. Сау болыңыздар. Құды, өй, жаным, жаным, жаным. Google-дан дұрыс бала тұрмайды. Қатқан келіншек тауып берем өзім. Тынағым өз кетті. Апа, мама, танысып қойыңыздар, болашақ келіндеріңіз. Үйленсек па дейміз, әрине, сіздердің рұқсаттарыңызбен. Мен не дейім енді, рұқсатымызды береміз, бақытты болыңдар. Қой деп айтуыңыз өз қорқынышты болып тұрған. Ай, бақытты бола алмайды ау. Бәтенім! Батя, шиц қарай салшы. Че, мама, чефир шықшеміз бе? Тоқтай тұр, жақынырақ танысып алайық бірінші. Зачем уақыты созып жүреміз, одан да бізді тез-тез үйлендіре салсай? Жоқ енді, кімсің? Че, мамашы, жайыма, интерес қол алатсың ғо. Ай, үстен қайдан келдің, а? Мынау не, татуировка ма? Әй, сен кімдер тіп келіп отырсың еге? Мамашы, не кипишуй. Міне, сізге деген арнайы менің өз қолынан жасалған сыйлық. Бұл не? Бұл подгонка, говорится. Мен түсінімше хатаның сматрящий, сіз ғо? Әй, сен не отта отсың? А? Мамашы, түсінем, базар жоқ, авторитетсіз. Но мен де далада жатқан қызы емеспін. Че, по-женски по-базарим? Ал болсын, онда сен маған женски конкретный қатқан, мына да тамақ жасап бер. Қалай, мамаша? Әй, сен не, осы тамақ мен баламда сұрайын деп жүрсің ба? Осында хавчықты мен екі жыл жедім. Құрдынан жеген уақытым болды. Шегенде жұтқам. Аха, гастриттен басқа тағы нең бар? Бәрі бар. Не кипишуй, қолдан бәрі келеді. На крайне ұрлап аламыз. Короче, все на мази. Ни один красный не подкопается. Ваш сын не фраер, а я не терпила.
Батя сдал. Эй, шпана! Саған біреу зонадан хатаға қатына келдеді ма? Или берега попутал? Айтып атысың мама, қайдан білесің ондай сөздерді? Эй, ана әкемнің бандиттер туралы көрген киносынан есінде қалғаны ғой. Эй, балам, осындай қыздарды қайдан тауып аласың, а сен? Папа, мама, танысып қойыңыздар, қыздарыңыз Жұлдыз. Ассалаума ғалекум, қайран елім. Тойға деп дастарханын жайған елім. Қуанышын бөлі үшін ел жұрты мен қорадағы соңғы малын сойған елім. Осы жерде аппақ-аппақ жапалақ, бір мен үшін дұғыл шапалақ. Әй, қызым! Кім боласың, қайдан боласың, өзің таныстырсайшы бізге. Тыңдар болсаң, ағайын, айтар тағы сөзім бар. Анау мынау қыз емеспін, сыйқымнан тараған, мен қазақпын, танып ал. Сыйқым дейді. Бәрекелді. Мына жылы сөзге сәбиден мәз боп қалады, жылы сөзге қартта мәз боп қалады деп, мен келесі сөз кезегін осы шаңырақтың үлкені Асқар тау әкемізге бергім келіп отыр. Әкемізге бір дұғыл қошемет болсын ардақтағай. Маған ба? Сөз бергеніңі рахмет. Не деген шешен сөз, не деген көркем сөздер. Мен не айта менді? Мен рұқсат бердім, бақытты болды. Ай, бәрекелді, шап-шап-шапалақ, екі жасқа махаббат деп бірді ол шапалақ ұрпай әкін. Әй, тұра тұр. Не, мені күйім саған екі жасқа махаббат деп ресторан беді? Апа, тойымызды аяқтамай кетпейміз, бағасын қатты зәрежат етпейміз, ұрпағы алаштың қазақ біз деп мақтанып, басты тағам әрине ет жейміз. Енді мен мұна келесі ақ тілектің кезегін түн ұйқысын төрт бөліп, түнде бесік таянған ортадағы аяулы анамызға берсек те отырмызға неке. Дұғыл қошеметпен анамызды ортаға шақырамыз. Түй, апамыз какая молодая, мойындар сепчкасы золотая деп, апамыздың құрметіне тағы бір қошемет болсынға неке. Ал енді, рахмет, мынау, сөзіп кенің етіп та, мен яй қызып, мынау, сөзіңе қарасам, оқымаған, тілімен жағына сүйеніп сол бір ақша тауыпен адам сияқтысың. Енді сен балай бағасың. Апамыз толқып тұр, апа уайымдамаңыз, мына бәрі жақсы болады. Қазақ бекер айтпайды ғой, үйлену оңай, үй болу қиын деп. Алтын да тас, тас та тас, жақсыны жақсы тастамас, тіршіліктің тілегі қосыла берсін, басқа бас деп бір дұғыл қошемет деп қояқ шыған екен. Мария Магдалена, о-хо-хо, талайдың арман едің, о-хо-хо, жүріктің болған емі, о-хо-хо. Апа, қалай тойынады ма? Асаба ретінде ұнадың қарағым, сөз жоқ. Ал келін ретінде маған түкте ұнаған жоқсың. Так что сенде дұғыл шапалақпенен кете ғой осы жерден. Папа, мама, танысып қойыңыздар, келіндеріңіз Мадина. Енді сіздердің рұқсаттарыңызбен үйленсек па дейміз. Он сегіз бар ма? Жоқ. Мен не дейм, мен енді рұқсатымды берем, бақытты болсын. Сотта таныстарымыз бар ғой. Thank you.
18-ге толмаған екенсің. Оқуың жоқ. Саған қайдағы күйеу? Мен күйеуге шыққанша, құда түскенше маған сырға салғанша, тойым болғанша 21-ге келем ғой. Сосын ентіні грантқа тапсырып, жоғарғы оқу орнына түсем. Салмай қалсаң қайтесің? Тайлаққа күйеуге шығам. Менің балам не саған? Запасной вариант па? Тайлаққа күйеуге шығам дейді ғой. Сен маған келін болу үшін білесің ба, КБТ-ді тапсыру керек екен? Апай мама, сұрақ қойсам бола ма? Қой. КБТ деген не? КБТ деген келіндерді бірыңғай тестілеу. Келісесің ба? Иә. Әй, әкесі! Әу, әкесі! Мінекі, көрдің ба? Ашылмаған. Қазір сенің көзіңше мен бұны ашам. Қалай, дайынсың ба? Иә. Бастайық онда. Бірінші сұрақ. Келін бір минуттың ішінде 6 пиала шай құяды. Ал кемпірлер бір минуттың ішінде 10 пиала шай ішеді. Сұрақ. Келін қашан таяқ жетті? Бір минут. Дұрыс емес. Екі минут. Дұрыс емес. Мен уже сізден таяқ жеп жатырмын. Дұрыс. Келін өмір бойы таяқ жеп өтеді. Екінші сұрақ. Сәлиманың келіні 21 жасында 2 бала босан. Мағдипаның келіні 21 жасында 100 қонақ күтіп алды. Жанипаның келіні 21 жасында 10 сиырдан 60 литр сүт шығады. Ал сен не істеп отырсың? Кешіріңіз, бұл қай сабақтан сұрақ болды? Өзін-өзі тану. Кеттік әрі қарай. Енді тарихтан көрек. Біздің отбасымызда ғасырлар бойы бағалы Сақинаны енелер келіндеріне қалдырып отырған. Сұрақ, Сақина сенің қолыңа түссе, не істейсің? Келініме берем. Дұрыс емес. Әуен ламбардтан шығарып алу керек. Уақыт болды. Мен өзі рұқсатымды бердім. Кете бір ауа. Әй, қортынды кешке шығат. Малика, ой, не можешь бәрі жақсы болады? Ага, нормально. В прошлый раз ты мне так же говорил. Только она мне слова не дала сказать. Жаб аузынды, жаб аузынды. Енді жаб аузынды, аузын жау отпайсың ба? Сөз қайтармай. Шаршап кеттім ғой. Давлениемді көтеріліп кеттім. Әй, көк шай құш. Мама, таңдыңыз ба, өткен жол келген Малика ғой? Ей, сені есің дұрыс ба? Сен не мені ажалынан бір өлтірейін деп бедің? Бұғыз деген ана жолдан бері мен түсіме кіретін бұл, шаш сап, сары шайтан құсап. Немене келіп отырсың сеніге? Әй, тілің жетіп қойдың ба? Саған айтам, негін демейсің дейін. Ну, я, понимаю. Ей, жаб аузымды. Неше рет айтам, сөз қайтарма деп. Мама, қош бол. Айка дайындалып келді осы жол. Дайындалып келді? Дайындаса формасы қайда? Ойбай, ана жолғы жыртық-жыртық жеңсей жақсы еді. Мына қыз не, колготкамен кіріп кеткен бе? Мам, специально для вас накрыла стол. Угощайтесь. Ойбай, масқара. Сендер тамақты не, коробкаға салып қойғансыңдар ма? Не, осы үйден бір ден дұрыс ұтыс табылмады ма? Зачем дұрысыңыз? Поедим и выбросим. Удобно ведь, зато посуду мыть не надо. Мама, саған ашулануға болмайды ғой. Маликаның жайған дастарханнан ауыз тиші.
Бұл не? Этот продукт содержит 100% натурального мяса. Лично со Астаны привезла. Специально, чтобы хотела вам понравиться. Сен не маған ұнайтын, түрктің сериалы ма едің? Мен саған айттым ғой, қолына түк келмейді деп. Я все знаю, я все умею. А кел онда тексеріп көрейік. Дайынсың ба? Мына жылап жатқан баланы қалай жуатуға болады? Мә. Вот так. Жарайды. Екінші тапсырма. Мына жеті шелпекті алда бар. Көршілерге таратып кел. Зачем? Аталарың тыныш жату үшін. Сен де өзің жеті атаң білмейсің ба? Я подготовилась, я знаю. Кабанбай, Аманбай, Жақсыбай, Эдуард, Даниэль. О, өтечке үш жерден кеткен екен ғой. А? Бар, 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 бар. Таратып кел дейм. Эй, чё ты тез келдің ғой? Так, соседей дома не было. Шелпек қайда? На ручке дверей повесила. Что ж? Жарайды, сенің көңілің үшін. Соңғы тапсырмам. Мына тамақты қонақтарға сарқыт қылып салып беру керек. Без проблем, где ваши пакеты? Қайдағы пакет? Не соғанда басын жетпей ма? Мә, саған. А мне зачем? Қалай зачем? Үйіңе ала кет, құрғыл кетпе. Сен дүниені алты айналсаң да, менікіндей беш бармақты еш жерден таба алмайсың. Дәмін тайлақтан сұра. Айтып жүресің, болмай қалған енемнің ет әт деп. Бар. Папа, мама, таныс қойыңыздар, Айжылдыз. Айжылдыз тайквондистка. Әй, балам-ау, әй, тірі груша боласың ғой, ұрмақ тұрып қояды ғой сен. Әй, кім груша? Кім груша? Кім груша дейм? Бар кетті өзің груша болмай тұрғанда. Маман, баласы менен рұқсат қой. Сені мен бір жерден көрген сияқтымын. Осы мен сені ұрған жоқпын ба? Мен ұру мүмкін емес. Менің тайквондодан қарап бойысым бар. Сен мен қорқытып отырсың ба? Жоқ. Онда мен неге қорқып отырмын? Шынымен бар ғой, жүзің таныс сен қыздың. Шешең аты кім? Жанар Айжанованың қызымын. Айжанова? Дәл өзі. Қарымған ән айтатын ба? Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай, нән-нән-нән-нән. Танымайды екем. Вообще барға сол ұнамайды. Шешеңе сәлем айтып барш. Бұрын салмақты сияқты домбырамен әп әдем әнін айтып, елуге келгенде шошан-шошан әтіп елге күлкі болып жүр. Әй, сен одан да ек турай аласың ба майдалап? Мә. Иса. Түсінікті. Әй, сен маған мұнан айтшы, көрдік. Тамақ істеу білесің ба? Істейміз, істеттеміз ғо. Әй, тайлақ, мұна саған не, тамақ істетейін деп отырма? Жоқ, не ғой? Салмақ категорияларымыз кемейді. Мұнау не? Әй, сен қыз не, біздің үйге бүкіл жүгіңменен көшіп келгенсің ба? Жоқ, бұл менің өз еңбегімен алған медалім. Ана кубікті мен халықаралық чемпионатын бірінші орын алып ұтып алғам. Ананы ма? Еф. Енді сен маған қара. Мен мынаны Индияда халықаралық шай құю чемпионатында бірінші орын алғанда алған жетістігім. Жарай.
Ал мына медальді мен Корея халқынан екінші орын алдым. Жарайт. Ал мен мынаны Түркияда бауырсақ пісіру чемпионатынан бірінші орынды алғам. Ал мына медальді алды мен Италиядағы конкурста қайтадан бірінші орын алып жеңіп алғам. Қайсы мынау ма? Иә. Әй, байғыз қызау, ананың ішінде алтынның қанша екенін білесің ба? Ананың ломбард қалмайды. Алтын тастасаң бар ғой, мен мына екі тісіме зорға жетеді. Сонда сіз мен өз еңбегіммен алған медальдарымды жоққа шығарып тұрсыз ба? Олай болса мен қазір сізді спарингке шақырам. Давай, давай, давай. Спаринг деген не? Жекпе-жекке шақырып отырсыз. Жекпе-жек? Дану Айжанова. Раунд 1. Fight. Finisher. Flawless victory. Папа, мама, танысып қойыңыздар, мен болашақ жарым. Let's go. Үйленсек па дейміз, әрине сіздердің рұқсаттарыңызбен. Ха. Нағыз келінге лайық адам екен. Бірақ балам, әйел дегенді басты ұстау керек, қатал ұстау керек. Әйтпесе кеш болады, түсіндің бе, балам? Сендердің бақытты болу болмауларың мынаған байланысты. Әй, базар жоқ. Жұмысты тез-тез істейді екенсің. Қайдан келдің? Мен Тездібай мекені Жылдам ауылынан келдім. Құдайға шүкір, әйтеуір сөйлегенде адам ұсап жай сөйлейді екенсің. Шынында чай, сенің ауылындағы тасбақалардың барлығында жүргенде тез-тез жүре ме? Жоқ, ондай емес. Ой, блин, ойланбайшы жібергенім қараңыз, енді бір орында отыра алмай кетем осылай. Маған энергиямды шығарып тастау керек. Не істесем болады екен, бәрін істеп қойдым ғой, оданша мен аджимани жасайын. Әй, аджимани не? Күшің сүймай бар жатса бар ана базардың қасында, дүкен бар, содан бар, нан алып кел. Ой, мама, базарға барғанша өзім ақ тез-тез істей салайын. I was being too demanding. I must admit, it's my pride that made me distant. All because... Шаршап кеттім мен. Ұйықтап алайыншы. Неге оятпадыңыздар? Көп ұйықтап қойыппын ғой мен. Кешкі ас бастау керек қой. Әй, әкеш маған көрейін. Мама, мүмкін мен де бірнеке істей берермін. А сен кете бер, біз үйге келін керек емес екен, бәрін өзім істей берем. Мама, не тамағы дайындап жатсын? О, дұрыс болған екен балам. Сол енді, күту ғана қалды. Папасы, балам, танысып қойындар, біздің үйдің болашақ келіні, Сәуле. О, мынау жақсы жаңалық қой. Келін. О, жылаған есенді. Өте қуанышты ма? Бақытты бұнда. Мам, бірақ мен бұл ұстанмаймын. Ечу, танымасаң да танысасыңдар. Солай қой. Солай шығар.
Қазір мен екеуін таныстырам. Сосын үш жыл бойы кездесіп, жылтың-жылтың етіп жүргенше, үш минутта қатыра салам. Танысшай Сөйле мен. Мен атым Тайлақ. Сәлем, менің атым Сөйле. Міне, танысып болдыңдар, е? Енді балам кездесуге шақыр. Киноға шақырсам болама сені? Қайдағы кино? Ресторан. Сізді ресторанға шақырса болама? Болат. Ей, жаным, бірден сына салды. Көрдің бе? Жөнім саған сынып отырған. Сен енді қыз баласың қой. Бірден болат деп сына салма. Қыз баласың. Кішкенен азданып, қыз екеніңді білдіріп, әйтпесең көшедегі жеңіл әйелдердің мінез сияқты болып кеттің. Ал енді ресторанға келдіңдер. Ей, балам, қал жағдайын сұрасайш. Не, қалайсың? Жақсы, ресторанға шықырғанына рахмет. Әйдің, оға шық. Сен не тормыз болып отсын? Сыйлық сыйласай? Не сыйлайым? Мен сыйла. Не қой, Сөйле, мұнал саған. Рахмет. Ұнады ма? Ұнады. Енді сен сыйла. Мен не сыйлайым? Білмейм, қыздар швейцарский сағат беріп жатады. Іштеңі жоқ па? Телефонымды бере сал. Өзіңіз шенді. Мынау менің атынан саған. Басшы. Әй, молодец. Мінекей көрдіңдер ма? Бәрі жақсы болып келе жатыр. Бірақ сендер өмірде бәрі бірде жақсы болады екен деп ойламаңдар. Өмірдің мынадай-мынадай жерлері болады. Айталық екеуің ұрсып қалдыңдар. Ұрсып қалдың деп ойлаңдар. Сөйле. Жан. Дұрыстап кешірім сұра. Сөйле. Жан, кешірші мені. Басқа қыздармен сөйлеспеймін. Кешірдім. Сөйтіп те адам кешіре салам екен. Қыз емессің ба? Бұлдан шеш шамалы. Қайттан сұра. Жан, кешір алсаң кешір. Кешіре алмайым сені. Маған айтпай, басқа қыздармен сөйлесіп жүрсің. Содан қалай ұялмайсың. Әй, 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 барылдама. Ойбай, мынаны қара. Кешірім бермейтіндер істеп көп мен саған балам. Әй, балам, шаруаңды айт. Шешеммен таныстырамын де. Сөйле, не ғой? Қарсы болмасаң, анаммен таныстырайын деп едім. Келісесің ба? Иә, әрине келісемін. Так, балдар, қысқасы мен сендерді үйде күтемін. Болды. Мам, танысып қойыңыз. Менің болашақ жарым. Үйленсек па дейміз, әрине сіздің рұқсатыңызбен. Иә, жаным. Так, көрейік онда. Қандай келін екен. Мам, Самат пен Сабина үйленді. Самат? Әй, молодец. Жақсы қыз таңдаған екен. Инабатты, жалпылдаған қыз. Келін қылып, сондай қызда келу керек қой. Ен, мам, алып келдім ғой мен Сабинан. Сен әкелдің ба не? Тойымыз бітсін, менің жұмысым сен шешеңмен болады. Екі аяғын бір домашный тапшкеге тығып қоямын. Дамашын тәпшіке, е? Екі аяғынды біретікке тағады екенсің, да? Ай, оғыздың құлығын сөгізде мен біліп қоймағанда бар қо, осы мұрай, осы күні біздің екі аяғымызды біретікке тағатын еді. Үйленбейтін шығар мен. Алып кеген қыздардың бәрін қайтар жібердіңіз. Мен ба қайтарған? Қой, мен ондай емеспін. Сіз деген нағыз эгоист, жансыз тиран. Елдің бәрін ақмақ көр. Тек қана сіздің пікіріңізбен таласқанын қалайсыз. Сен не, мен қорқытын келіп отыр ма? Ертен келін болып келгенен кейін үйінді базар қылам деп. 5, 6. Бұл жаңа түскен келіндерге арналған сәлем салу салт дәстүрі. Кешіріңіз. Менің бір маңызды кездесуім бар еді. Сау болыңыздар. Атқа бір! Хат-тіба! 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 Құр! Кет! Асаба ретінде ұнадың қарағым, сөз жоқ. Ал келін ретінде маған түкте ұнаған жоқсың. Так что сенде дұу қол шапалақ бенен кете қой осы жерден. Мен сіздің балаңызға күйеуге шығам. Тағы оған ақша беруім керек па? Беспредел кеттім. Бар, бар, бар. Өздер қой бастарына тілеп алған. Олар сізге не істеп қойды?
Маған ба? Маған іштен жоқ. Папа, мама, танысып қойыңыздар. Болашақ жарым Ким Чен Чин. Үйленсек па дейміз, әрине, сіздердің рұқсаттарыңыздан кейін. Папа, мама, танысып қойыңыздар. Болашақ келіндеріңіз Матху. Әрине, сіздердің рұқсаттарыңызбен үйленсек па дейміз. Папа, мама, танысып қойыңыздар. Түркиядан келген қалыңдығым. Үйленсек па дейміз, әрине, сіздердің рұқсаттарыңыздан кейін. Сен балам білесің ғой. Маған қандай ұлт болса да бәрібір ең маңыздысы қазақ болса болғаны. Мама, енді алып қойдың ғой қазақтың қыздарын. Папа, мама, танысып қойыңыздар. Мен болашақ жарым Жәмила тәте. Үйленсек па дейміз, әрине, сіздердің рұқсаттарыңызбен. Үйленгенде болса да біздің үйге келін болатын болса, көрейік те жақсыны көрмекке деген. Шықшы былай. Шыққанда. Папа, мама, танысып қойыңыздар. Бұл Еділ. Ойбай, маңдайыңа көкті күлгір. Ойбай, маңдайыңа көкті күлгір жұртқа не бетінді айтам. Ай, мына үйге еркек алып келгеніз? Папа, мама, танысып қойыңыздар. Болашақ келіндеріңіз. Үйленсек па дейміз. Әрине, сіздердің рұқсаттарыңызбен. Нормальный қазақ таппадың ба? Сонда мен алып келген қыздардың ішінде бірде-бір қыз ұнамады ма? Ұнады? Жанар Айжанованың қызымын. Айжанова? Дәл өзі. Қарымған ән айтатын ба? Мама, неғып сол кезде айтпадыңыз, келін балық болар едік қой. Ұнағанда енді мынау құдағай дегенді анда санда айда жылда бір көріп, бір құшақтасып, сағынсып көріскен жақсы ғой. Анау шешесі ұнамайды. Телевизорды ашсаң да сол, радионы қоссаң да сол, үтікті қоссаң да сол, сіз шыңқылдайды да жатады. Шешесі ұнамайды маған. Мама, ео, сыртта тағы бір өз күтіп отыр. Тексер жібереміз. Ой, қойшы балам, шаршадым. Ертең келсін. Шын сүйсе күтет. Give me kim in a bit, give me time on a bit, give me time on a bit, give me on a bit, do my feet, do my farm on a fit.